Қайырлы күн. Сіздермен бірге Гүлдина. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін котлеттің жасалу жолын көрсететін боламын. Ет тартқыштан алдымен бауырымызды өткіземіз. Қанша бауыр керек, астына описанияға жазып кететін боламын барлық заттардың мөлшерін. Сонан соң картопымызды, сәбізімізді, пиязымызды, чеснокты барлығын жақсылап өткізіп аламыз. Некеме жақсылап өткізіп алдым барлығын. Сонан соң үстіне 2 қасық майонез саламыз. Майонез салу себебім, піскенде котлет жақсы сочный болады. Сіздерге де осылай салуға кеңес берем. Сонан соң үстіне сүт құйып, ұн саламыз. Дәміне қарай тұз, бұрышымыз саламыз. Бір шай қасықпен толтырмай, нан содасын саламыз. Сонан соң 2 жұмыртқа салып, жақсылап араластырамыз. Неке осылай барлығын біркелкі қылып араластырамыз. Түйіршіктер, ұнның түйіршігі қалмау қажет. Сонан соң табаға жақсылап майды қыздырып, 2 жағын алмастыра отырып қуырып аламыз. Неке котлеттер дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.